Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Үкінбас, тақырбас. Достар, енді бүгінгі видеода біздер деген жаңа ауылға көшкен болатынбыз және де жаңа үйге баратын боламыз, достар. Хе-хе-хе. Қазір сендерге мұны ауылды көрсем, достар. Қандаш, өте керемет ауыл қалыңдашы, иә? Сендерге ұнады ма осы ауыл? Ұнаса, лайктарыңды басып, комментарияларыңды жазып кетіңдер. Енді, достар, мен сендерге қазір өзімнің алған, сатып алған үйімді көрсететін боламын, достар. Міне, осындай өте керемет каменный блоктардан өтесіңдер де, міне, достар, алдарыңда жап жасыл, тура мен сияқты үй тұр ғой. Міне, қараңдаршы, осы менің үйім, достар. Сондықтан, достар, осы үй ұнаса, лайктарыңды басып, комментарийлеріңді жазып кетіңдер. Так, мына жақта батут бар екен. Oh my God, ю, батут! Ох, ойбай, биіктіктен қорқамын, секіріп кетейік құрсын. Ей, достар, мынаны қараңдаршы, өте керемет. Мына жақта егін, мәссаған, бәрі егілген, достар. Мен мынаны бір, достар, осы үйді мен, короче, үш стак алмазға сатып алдым, яғни бір где-то бір 180-190 алмазға сатып алдым или 200 алмаз ба, сондай болып қалады, достар. Енді, достар, мен сендерге үйдің ішін көрсетемін. Мына жарықты жақтық, мына жақтың да жарықтарын жағып қояйық. Қазір енді мен сендерге қазір мынаны жаға салайыншы. Так, бүкіл комнатаның цветтерін жағып тастайын, достар. Так, ух ты, мына қараңдаршы, мына жақта екі жап жасыл кровать, әп әдемі көрініп тұр, иә. Так, мына жақта, о, мына жақта диван, кайф. Мына телевизорды қараңдаршы, достар. Мына жақта пульт бар екен, мына жақта қалғандарында түк жоқ. Мына пульт, так, пультті алайық, телевизорда не бар екенін көрейік. Так, ой, ой, мына телевизорда түк жоқ қой, қоя салайықшы құрсын. Мәссаған, мына қараңдаршы, өте керемет, жап жарық болып тұр. Қана мына вентиляторды қосып қояйық. Так, мына жақтың вентиляторын қосып қояйық. Болды, достар, қараңдаршы, мына есік жаба салайық, мына салқын ішке кірсін. Так, енді, достар, мен сендерге қазір жуынатын бөлмені көрсететін боламын. Қараңдаршы, ішім ауырды. Ойбай, ойбай, қатып кетті ғой, кешіріңдер. Ойбай деп осырасың да өйстіп, достар. Ойбай, мына жақта қараңдаршы, айнаны қараңдаршы. Ой, соска тұр ғой, соска. Так, достар, қараңдаршы, өте керемет. Так, душты қарасаңызшы, душты қара, душқа шомыламын мен қазір. О, кайф, достар, кет. Ойбай, қатып кетті, кешірім сұраймын. Так, мына жақтың есігін жаба салайық, туалетте қатады екен. Так, енді, достар, мен сіздерге өзімнің комнатамды көрсететін боламын. Қазір мен сен екінші өзімнің комнатам, бұл екінші этажда, достар. Қазір екінші этажға кіреміз. Мәссаған, қараңдаршы, өте керемет комната ғой мынау деген, ё-моё. Так, мына қараңдаршы, достар, мына жақта төсек бар екен, мына жақта киімдер бар, мына жақта киімдер бар. Так, өте керемет, достар. Мына жақта заттар бар. Бұл заттардың барлығын, достар, мен алдында әкеп қойған едім сатып алғанда. И мына қараңдаршы, менің компьютерім, мынау принтерім, мынау шкафым. Так, бұларда ештеңе жоқ, бұл шкафтарда. Так, енді, достар, қазір мен деген так, не істеймін? Заттарыма пока что тиіспей ақ қояйын, киімді киіп алайын, достар. Так, қайсысын? Мынаны киейін, достар. Мәссаған, өте жарасып қалды ғой мынау, өте керемет. Қазір деген біздерде жейтін не бар? Так, жейтін сосиска бар, ух ты. Так, сосиска, так, сосиска емес, достар, давайте мынандай жареный емес, сосисканы бір шашлыкке істейік. Оп, оп, так, оп, е, өте керемет. Ой, блин, бізде зажигалка жоқ, достар, зажигалка жоқ. Сондықтан біздер деген мынаны ала саламыз. Келесі бөлімде зажигалка болады, достар. Сондықтан, достар, лайктарыңды басып кетіңдер. И, достар, так, достар, мен енді үйім ұнаса, лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп кетіңдер, достар. Менің арнамда, достар, 100 подписчикке аз ақ қалды, достар, аз ақ қалды. Тіркеліп кетіңдер, сол 100 подписчикке жетіп алайын. Так, мына жақта газ. Так, мына жақта енді тамақтар өте көп. Так, өзіме тамақтар алып алайын мына жақтан. Так, тамақтар алдым. Так, мына жақтан су алдым. Так, шөлдеп, а, тоқта, суым қаяққа кетті мен? А, мына жаққа төгіп қойыппын, кешіріңдер. Так, мына жаққа сала сал. А, жоқ, жоқ, бұл жақтан емес, давай мусорға салайық. Біз деген енді мәдениетті адамбыз ғой, достар. Так, достар, мына жақтан енді мусор бар. Так, так, достар, енді лайктарыңды басып кетіңдер, комментарияны жазып кетіңдер. Так, енді мына жақта сағат деген 12:40 болып кетті ғой, ё-моё. Қазір Так, мына жақта да телевизор бар, айтпақшы, достар, сендерге көрсетпеппін ғой. Так, мынаның, так, мынаның аяқ шалбарын кисем, қалай болады екен? Ой, онша емес болады екен ғой. Өзімнің көк шалбарым жақсы екен, достар, одан да. Так, қараңдаршы енді. Так, өте керемет, достар. Так, енді не істейміз, достар? И мына жаққа бір стол әкелу керек екен, достар. Так, достар, енді мына жақта мына тамақ, нан қайнататын, тамақ пісіретін, так, өте көп заттар. Так, енді, достар, мен деген мына жақтың цветтерін өшіре салайын. Так, көп ақша, коммунальныйға көп ақша төлеп қоямын, сол үшін қымбат болып кетеді. Мен алмаздарым онсыз да аз ақ қалды, бір ақ стак алмазым қалған ғой, достар. Енді келесі бөлімде біздер деген жұмыс істейтін боламыз және өте көптеген алмаздар табатын боламыз. Е, достар, лайктарыңды сол үшін басып кетіңдер. Так, қараңдаршы, достар, менің өте керемет іш киіміме лайктарыңды басып кетіңдер деп сілкеймін, анда санда ағып тұрады, енді оған мән бермейсіңдер ғой, достар. Егер де мен арнамда тезірек 200 подписчикке жеткен кезде, күшті күшті болар еді, достар. Сондықтан тезірек 200 подписчикке жеткізіп тастайық. Так, бірінші 100 подписчикке жету керек қой алдымен, сосын 200 подписчик, иә. Так, мына жақтың да жарықтарын өшіре салайық, достар. Так, мына жақтың светі өшіп тұр. Так, о, так, мына жаққа қол, бет қолымды жуып алайықшы. О, my God. Так, болды. Так, енді біздер деген не істейміз, достар, қазір? Так, мына жақта, мына жақта да қол жуатын жер бар. Так, и так, мына жақтан өшіре салайық вентиляторын. Так, мынаны өшірейік және мына жарықты, светті өшірейік. Үй қап қараңғы болып кетті ғой. Так, енді, достар, бізге деген мына есеп, о, огород өсіп қалыпты, достар. Огородтың бәрін алып тастайық, достар. Мынаны қараңдаршы, има, керемет қой, керемет. Лайктарыңды үшін басып кеттіңдер. Енді, достар, мен келесі бөлімде қора соғып, мал асырайтын боламын. Сонда жазып кетіңдер. Тағы да келесі бөлімде, достар, мен не істейін, нубик не істесін, соның бәрін комментарияға жазып кетіңдер. Мен комментарияның бәрін оқимын, достар. Сондықтан керемет комментарий жазғандарды келесі видеода шығаратын боламын, достар. Үйімнің бір төрге іліп қоямын, үйге. Сондықтан комментарий көп жазып кетіңдер, түсіндіңдер ма, достар? Енді, достар, бүгінгі, енді не істейміз басқа? Так, енді, достар, енді деген, так, былай билей аламын. Айтпақшы, мен биге қатысқанмын ғой бұрын. Так, енді бүгін, енді бүгінгі видео сендерге ұнады деген ойдамын. Сол үшін сендерге бір би ғой. Қарашы, дүкін дүкін баспен, дүкін дүкін көтпен, түн дүкін. Е, қой, таста, құрсын, билей бермейікші, бас ауырып кетті билеп билеп ше. Так, үйге кірейікші. Үйде не қызық болып жатыр? Так, так, мына заттарымызды салып қояйық біздер деген, достар. Достар, мен сендерге енді келесі бөлімде өзімнің ауылымды таныстыратын боламын. Бүгінгі серия сендерге ұнаса, лайктарыңды басып, комментарийлеріңді жазып кетіңдер. Ал все, достар, сендермен бірге болған Нуб. Давайте, достар, лайктарыңды басып, каналға подписаться етіңдер. Давайте.